Астанада құрылыс алаңында екінші қабаттан құлаған жұмысшы қаза тапты. Алматы ауданы Тәуелсіздік даңғылындағы Ақбұлақ тұрғын үй кешенінде жұмыс істеп жатқан шаһар жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің 22 жастағы жұмысшысы оқиға орнында көз жұмған. Мамандардың айтуынша, қайтыс болған азамат қауіпсіздік ережелерін сақтайтын құрал жабдықтармен толық қамтамасыз етілген. Сондықтан құзырлы орган өкілдері қазір тек ол абайсызда құлап кетуі мүмкін деген болжамды қарастырып жатыр. Астана қаласы бойынша бас еңбек инспекторы Қанат Медетбековтің айтуынша, бұл елордадағы құрылыс алаңдарында биылдыққа тіркелген төртінші қайғылы оқиға екен. Өткен жылы дәл осындай жағдайда 7 адам көз жұмыпты. Мемлекеттік комиссия құрылды. Ол комиссияға мемлекеттік еңбек инспекторы төраға болып сайланды. Жұмыс берушінің өкілі болады, және жұмысшылардың өкілі болады, және еңбек қорғау. Солардың комиссиясы құрылды, ол арнайы зерттеп тексеріп, 10 жұмыс күнінің ішінде осы болған жайттың барлық не себеп, себеп салдарының барлығын зерттеп, 10 жұмыс күнінің ішінде заңмен белгіленген мерзімде ақтап зерттеп шығады.